Жаз мезгілі жақындаған сайын су айдындарындағы қауіпсіздік мәселесі өзектілігін арттыра түседі. Осыған байланысты Жамбыл ауданы төтенше жағдайлар бөлімі оқушылар үшін арнайы танымдық шара ұйымдастырып, құтқарушылар судағы төтенше жағдай кезінде әрекет ету тәсілдерін тәжірибе жүзінде көрсетті. 8-20 метрге дейін түсу керек, сондай адам. Жазғы демалыс кезеңінде балалардың көп уақытын су айдындарының маңында өткізетіні белгілі. Алайда қауіпсіздік талаптарын сақтамау қайғылы жағдайға әкелуі мүмкін. Сондықтан мамандар алдын алу жұмыстарын күшейтіп отыр. Сеңгірбай көлінің жағасында жиналған оқушылар бұл жолы қауіпсіздік ережелерін кітаптан емес, тікелей іс жүзінде көрді. Сонымен қатар оқушыларға құтқару шеңберін пайдалану, судағы қауіпті жағдайларды дер кезінде анықтау жолдары түсіндірілді. Оқушыларға судағы қауіпсіздік ережелерін және дәрігерге дейінгі алғашқы көмек түрлерін түсіндірдік. Бұған қосымша Жамбыл облысы бойынша түсіндіру және агитациялық жұмыстары жүргізуде, демалыс орындарында рейдтік жұмыстар жүргізуде. Және 1 маусымнан бастап облыс аумағында 6 стационарлы және 2 мобильді құтқару жасағы тәуліктік кезекшіге түседі. Практикалық бөлімде құтқарушылар арнайы жабдықтарды таныстырып, суға бату жағдайында алғашқы көмек көрсету тәсілдерін үйретті. Ал халаттылар жүрек өкпе реанимациясын жүргізу тәртібін түсіндіріп, зардап шегушіге кеуде тұсынан компрессия жасау әдісін көрсетті. Мамандардың айтуынша, алғашқы көмек көрсету кезінде кеуде компрессиясы минутына 100-120 рет жиілікпен орындалуы тиіс. Ал оның тереңдігі шамамен 5-6 сантиметр болу қажет. Бүгінгі шараға біз арнайы мектептен келдік. Бұл жерде қауіпсіздік ережелерін ескертті. Арнайы мамандар келіп, құрал жабдықтармен кеп түсіндірді. Өте қызықты болды, және мен бұны болашақта ескеріп отырам. Жиынға 3 мектептен 120 оқушы қатысты. Мұндай тәжірибелік кездесулер алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Назир Кебергенғали, Айдос Қыстаубек, Қордай 24 Ньюс.